Ассаляму алейкум, сайлы сиерджилер. Бу хабарлер информационный программа со студияда Медат Халилов болуна. Бүгін кейінімізда бойле вақаларнен танышатемыз. Райме Примова 14 күнден берлі ачылық тұта, қадын хастаханеге түшті. Пенсиялық яшы көтерілежек мі? Русиеден арызлық акциялары кече. Олег Украина сенеле. Киевде ачылық тұтқан режиссерға қол тұтмақ үшін бұйық акция кечірілді. Жигуль Векамазның қазасында үч адам илә қолған. Бұ Ахмежет Николаевка трассада юз берген вақа. И Жигули машинасының айдавдесы ве екі елджі өлгенлер. Да, дұрты исе қастаханеде. Бұ вақа ақшамның екінші саатта олған. Ижғалджи МВД қазаға Камазын айдавдесы кетіргеніні айталар. Сиясима Буснури Примовнын анасы Райме ачылық тұтмаға башлағандан сон 14 күнде хастаханеге түшті. Июльнің 20-сінде қадының оғлы деніштірме жедвелеріне кірсетілмесі талабынен ашамақтан ред етті. Райме Примовының қара жигер проблемлері себебінден екінші группа сақаты ола. Татьяна Москалькова Украинада тевкек етілген русиелернен Людмила Денисова Украина мабуслеріне еберілме жегіне көрушіп оламай жақ. Бу ақта Украина омбудсмені парламент отырышында айтты. Порошенко ве Путин арасында олған анлашмалары аққында да хатырлатты. Бу анлашмаларына көре XD апыс езілгенлеріні зиярет ете біледжеклер. Ама Москва ой сезону еріне кеттірмеді. Русиеде екі афта қалып Денисова мабуслерінен көрушіп оламады. Инсан ақылары бойынша шурасының башлығы олған Федотов Бенің мектубыны көстермеге естейм. Анда о язғынына көре Олег Сенцовға июнның 8-інден берле қарашық бір ши ашата екенлер. Оның тіркебіні білмейміз, ама бұ кезлі олғанын дыхатыныңызны жел бетмек істейм. Шымды Олег Сенцовға не олғанындан хабарымыз ең. Олег Сенцовның Украина ID Award премиясына намзет олды. Бу ақта форумның Facebook сайфесінде хабер етілі. Украина режиссеріні азатлық үшін көреші үшін намзет етілді. Берілі бұл ақтында тәшкелетчілар бүтін дүния бойынша украиналарының ярдымынен флешмоб кечірмеге істейлер. Украинян ID Award бұл бірінші халқыра иқтисади гуманитар форумдыр. Анда иқтисадият, мәдениет ве жемиетнің гуманизация үшін мүкафатландырачақлар. Бұл йыл Каневада июльнің 7-де форум кечежек. Олег Сенцов Украина сенінлі. Бойле бір шарнин Олег Сенцовға дестек акциясы кечті. Футбол мұхлислері режиссерға диққат айтырмақ үшін атте шоусы кечіргенлер. Тавсілетлі жабызым Левхамыза сейретініз. Киевдегі Олимпийский стадионы янында фаалер ве футбол мұхлислері топлашалар. Арасында Ахмеджетлі Таврия мұхлислері де бар. Эрнест Ахмеджетлі, о 10 йылдан зияде туған командасына дестек көстері. 2014 yıl Mayıs ayında Kiev'ge koçup geldi ve Azov batalyonuna kırdı. O, Mariupol'nin azat etmesinde Ilovaysk ve Shirokina yanında keçken uruşlarda iştirak etti. Ukraynalılar için sonunca kuruşmak gerek de payta. Мен жаль алтында яшамаға істемейм. Мен Украинада доғдым, Украинада яшайдым. Мен Украина ватан первером. Мен андан кетіп дженкке бардым. Ос қырымызны қайтарырмыз деп беллеген едім. Ве заманнен әп бір қайтарырмыз деп үміт етем. Бұдын үчін тек қырымларының ве шымдыки вақытта әсір олғанларының меселлері үчін бұдын украиналар Украинада олачағына қадар күрешмек керек. Бұ акцияның мақсады 51 күн девамында ачылық тұтқан Олег Сенцовның тақдиріне диққатны жәлп ету. Біз Русия мәхкемелерінің системасынен дженклешкен Олег Сенцовға қол тұтмақ үшін келдік. Фаалер Олимпийскінің янашадаки қапыға келелер. Стадион территориясына керіп, фаалер фаерлеріні яқып, Олег Сенцовға дестек көстермек үшін шарлар қычыралар. Иштиракчилер трибуналарда Олег Сенцов «Біз сеннен берабермыз» сөзлері язылған баннерлеріні кетірділер. Тамам бұ вақытта стадионның мониторларда украин сияси мабуслерінің ресімлері көстерілді. Мен дайыма өз ахияр сөзінен байрағымны кетірем. Чүнкі ахияр Украина шыйыры олғанының хатарлатмаға істейім. Анда шымды де чоқ ватанперверлер бар. Екі меркези секторларда іштиракчілер ерлеріні алдылар ве стадионда ұшықлар қапатылды. Іштиракчілер фаер шоу яптылар.
Тешкілятларның сөзлеріне көре, бу акцияда тахминен 1000 адам іштирак етті. Акцияның сонунда Украин гимни ижра етілді. Руслан Халапов, Виктор Пономарев, Андрей Хрусталев, Хабарлер, Йоакрым. Эми Русин Куку ачлыгынын 9-жы күнү Кырым бирдемлигинин фаалдары эле кайыт олмаганларына она кол тутмага чакыра. Истегенлер дистек сөзлөрүнүн видео чыгарып Facebook-тагы Кырым бирдемлиги сайфасына жолдой биле. Тешибүүчүлөрүнө билдиргенине көрө эми Русинин айлесы үчүн бул бек муимдир. Алладан сызын апыстан чыгып да бизге мусафирликке келгенеңиз истейбиз. Сиз ачылык ылан эткенеңиз билемиз. Аллах сизге жардымчы болсун. Кени яхшы сиз киби инсанлар бар. Сайгылай Эмирусин. Ахыхат үчүн күрешкенеңиз үчүн сау болуңуз. Эмирусин Кукуйунун 28-инде ачылык ылан этти. Более того, онун кыбы адалетсиз апыс этилген башка саясий мамбуслерге каршы уйдурулган жинаи ишлерге нараздык көрсөтүп. Кырым татары Тевких этил мездене вел ухух маеджилихнен орашайды. О 2016 синесы февралнен 11-инде Кырыма кутливи гетнен тевлер ве апысы тевлер вақтында тевких этилген еді. Рамазановның адлейджісі онын Ахмежи сезосында тұтылуф шарайта қында айттып берді. Онын сөзлеріне көре бойлы вазиет инсанның менлігіне ашалана ве қануниетке зыт келе. Имайджи бұның зона эснасында Европа инсан ақылары махкемесіне шикеет бермек ниетінде. 12,5 метр. 12,5 метр. Анда дёрт ятакка 5 инсан тутула. Анда пек сыджах ве ода аман-аман аваландырмай. Яни таванда мантарлар ве чешит шейлер пейда ола. Тёпеден бір шейлер тама. Оларнын үстіндеки одада эсе верем хасталары тутула. Украин диверсанты денилген Евгений Пановнын ышы бойынша такка сонуна келді. Бүгін махкеме соңки шаатларына психология мутихасы ве Пановнын сесіні тетхих эткен экспертны сорголады. Небеттеке отырушы фейлінің 9-ында кечіжек. О вақыт тарафлар мұна қашыларға кечіжек. Психологның атқанларына көре, Панов ачық юреклі, самими бір инсан ве оның жинаи түшінчелері йоқ екен. Нетижеде жинаетке алакасы болмаганы акта берилген сөзлерине инанмак мүмкүн. Эксперттин фикрине көрө, далил этилген субъект кысымдан энди белки Пановго айт болмаганын ве хатта жапканы акында түшүнө. Эки аптадан бери Русияда адамдар пенсиялык жашы көтөрүлмөсүнө каршы митингдерге чыгалар. Факат Русия акимиятынын бүтүн диккаты футбол чемпионатында. Адамлар оларына ешитмегенде акцияларына девам этмеге планлаштыра. Русия матбуат васталарынын малюматына көре артық тепки кетілгенлер де бар. Оларынан сайсы оңға яқын. Я против. Мен пенсия яшынын арттырмасына қаршым. Мен президент олғаныма қадар бойле қарар алынмай жақ. Бұл сөзлер 2005 сенесі сентябр айында айтылды. 13 жылдан сон Русия назирлер кабинетлері Девлет Шурасына пенсия яшыны қадынлар үчін 8, эркеклер үчін 5 жылға арттырмасы ақында қанун лейхасыны теклиф етті. Бұ қануна бинаен әр бір елінен бұ яш 6 айға арттыражақ. Кечме процесі қадынлар үчін 2034 сенесіне, эркеклер үчін 2028 сенесіне девам етеджек. Скажите, а вы собираетесь терпеть дальше это унижение от правительства? Русия тахминин 45 шерлерде сонки 2 афта ичинде пенсия яшынын арттырмасына каршы митинглер кечирилди. Бу акциялар эсасен акимиетинен угунлаштырылган. Эн буюк митинг Омск шерлерде кечти. Чешит маалыматына көре, анда 3-4,5 бин адам топлашты. Девлет япылган шейлер хартлар үчүн фажия, бу яш хажи яшамак үчүн насыл пара казанжаганы тасавур этмейм. Митинга чыкканларынын бир талабы бу Русия шимдики акимиетинин истифасыдыр. Эгер сиз шимдики акимиетине, яны канунии шекилде бергенлерине алмага билмесеңиз, истифага чыкыңыз, халк үстүндө паразит болмок ясак. Русия кутливий хабер васталарында чок бинли митинглер акында маалымат бек аз. Русия үчүн эсас мевзу бу дүнья футбол боюнча чемпионаты. Эгер пенсия исляса акында айтса биле, тек онун яхшы тарафлар акында айтыла. Пенсионные изменения нужны,
Нам нужна активная жизненная позиция старшего поколения. Тема решения оказалась, на удивление, мягким, я бы даже сказал, нежным. Пенсию хочу. Ей говорят, да нет, слушай, ты еще, хо-хо-хо, ты еще 13 лет, во просто. Пенсия яшинын артырмасына каршы акциялар бүтүн июль айы девам этеджек. Амма эн буюк митингнын июльнын 18-ине жек кечирилежеги планлаштырылды. Яни биринчи Бахлуф арфесинде. Ижгал этилген Кырымда Русия низаретиндеги акимиетлери артык эки митингни лагу этти. Тешкилатчылар да сымарышлар берип июльнын 20-си үчүн таздык беклейлер. Руслан Халапов, Анастасия Исаенкова, Хабирлер, Юа Кырым. Бүнені семен салықлашам, студияда мен Медат Халилов шалыштым. Бізні ішкүнлері сейретіңіз, фейсбукта Юа Кырым сайфесіне қошылыңыз. Сағылық мен қалыңыз.